Ең әйгілі археологиялық адасу 1972 жылы болды деймін. Алматы облысында тасқа бейнелеу өнерінің бірегей ескерткіші жұмбақ жазулар жазылған алып қой тас табылды. Ғылыми тұрғыдан баға жетпейтін өте сирек олжа. Бір таңғаларлығы бітік жазу жақсы сақталған, әрі тәржімаға да жеңіл. Бұл жаңалық лезде көптеген ғылыми еңбектерге, тіпті салмақты диссертацияларға негіз болды. Қазақстандықтардың археологиялық табысы жоғарғы мінбелерде мақтанышпен айтылды. Отандық археологияның жетістігіне бүкілодақтық баспасөзде мақтау мадағын аямай шулады. Әуелі қойтасты Алматының көшелерімен мақтанышпен алып жүргенде, оны көруге бүкіл қала шықты дейді. Менің көргенім биіктігі 1.5 метр, ені 2 метр үлкен тас. Беті тептегіс, бетіне мен танымайтын әріптер шегіп жазылған. Осынау тосын жаңалықтың көбі замай тасталқаны шықты. Әлгі тастағы бітік жазудың авторлары біздің замандастарымыз екен. Ал артефактың өзі бар болғаны Сұлтан Қожықовтың Қыжыбек фильміне жасалған кинематографиялық дәйектеме екені анықталды. Рулық таңбалар, белгілер мен петроглифтер жазылған бір монографиялық кітап болды. Сол кітапқа қарап отырып тасқа кескіндер шегіп салынды. Қандай екен есінде жоқ, бір сілтемелер шайды. Сол тасты ғылым академиясының бір қызметкері тауып алатты. Оны жалпақ жұртқа ежелгі жазу деп жариялап жібереді. Сөйтіп, бұл жазу не істетпеді дейсіз.